Kazakistan'ın ilk prezidenti Nursultan Nazarbayev keşe keşke Türkiye'nin Antalya kalasına bardı. Баспасөз хатшысы Айдос Үкүбай Назарбаевтың 11-13 наурыз күндері өтетін дипломатиялық форумға қатысатынын хабарлады. Биылғы форумның бас тақырыптарының бірі Украина-Ресей соғысына арналған. Форум сайтындағы қатысушылар тізімінде Назарбаевтың есімі жоқ. Бұрынғы президенттің оған қандай статуста барғаны белгісіз. Экс-президент Анталияға биліктен кетсе де өзінде қалған нөмір бірінші бортпен ұшты. Бұл ақпаратты Радарбокс сайтындағы дерек растайды. Бұрынғы дипломат Қазбек Бейсебаев Назарбаевтың Түркияға Реджеп Тайып Ердоғанның шақыртуымен баруының саяси астары барын айтады. Оның сөзінше, ел алдына сирек шығып жүрген Назарбаев бұл сапарға Тоқаевтың келісімін алып кеткен. Бұның барғаны Назарбаевтың енді бұлай салмағын, бұлай авторитетін пайдаланып, мына Украина мен Россия қыпал жасауға. Вот сол себептен Ердоған шақырып отыр. Ердоған өзі айтты ғой, мен не болайын деп Дилдал болайын деп Эрдоган өзі айтты ғой, мына екі елдің арасында. Сосын мен де ойлаймын, бұл негізі бұл мәселе немеде Тоқаевпен шешілгенде. Өйткені Тоқаевты қарсы болмайды. Өйткені біз жалпы Қазақстан үкіметі біз мына соғыс тез тоқтатсын деп біздің ұстанымымыз сондай ғой. Бірақ Бейсебаев Назарбаев қанша тырысса да Ресей мен Украина билігі оған құлақ аспайды деп есептейді. Ал бұрын Түркияда елші болған оппозициялық саясаткер Балташ Тұрсынбаев Назарбаев форумға ресми қонақ ретінде қатысып, елдегі билікке әлі де ықпалым жүреді деген емеурінді көрсеткісі келеді дейді. Енді айтпай ма ол? Әй, менің жұмысым жоқ шақырса дағы. Ердоған шақыра ма? Тағы басқа біреу шақыра ма? Ол бара береді. Оған бәрібір. Ол көрініп қалу керек. Егер халқың сыйласын десең, бар басшы елдің. Сол айтсын. Әй, сен демал. Сен зейнеткерсің. Анталияға барғың келе ме? Бар. Анау әгі ұшақтар бар ғой. Мына қалып отыратын. Сол ұшаққа міндегі бар. Әйтпесе бірнеше ұшақты астына басып алып, енді ерсіл-қарсыл ұшып жүр. Назарбаев кеңсесі оның форумда кіммен қандай кездесу өткізу жоспары барын айтпады. Былтыр бұл форумға сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді қатысқан. Қаңтар оқиғаларынан кейін Назарбаевтың қолындағы билік түгелдей Тоқаев өткен. Туыстары да қызметтен шеттетілді. Одан бері Назарбаев 2,5 ай ішінде 2 рет ел алдына онлайн форматта ғана шықты. Манас Қайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.